Бәріне сәлем, менің құрбыларым, сендермен әрдайым мен сүйікті интернет достарың Санжар Айдар. Менің каналыма қош келдіңдер. Бұл жерде мен саған жақсы жігітті қайдан тауып, онымен ұзақ әрі бақытты арақатынасты қалай құруға болатындығын айтатын боламын. Осындай кезде, яғни қыста ауа райы суық болса да, жігітпен кездесуге шығып, махаббат сендерді жылытатындай бір сезімдерді қалап жатасың. Даладағы яз қанша жерден жағымсыз болса да, сендерді бір-бірлеріңнің құшақтарында жылытуға шабыт беріп жатады. Сонымен қыста жігітпен қалай уақыт өткізуге болады? Мен соған арнап бірнеше нұсқа дайындаған болатынмын. Ал бастамай тұрып, өз вариантыңды комментарийге жазсаң болады. Бізге өте қызық. Дайынсың ба? Онда кеттік. Бірінші, каток. Өміріңде есте қалар бірнеше сағатты катокта жігітпен бірге өткізуге болады. Кез келген түрі де бола береді. Ашық болса да, жабық болса да. Егер сен коньки тебе алмайтын болсаң, онда жігіттің үйретуін сұра, немесе оның қолынан ұстап жүре берсең де болады. Тағы да бұл өте керемет спорт түрі болып келеді. Елестетіп көр, керемет мұз айдыны. Әдемі әуен ойнап, сендер екеуің қол ұстасып сырғанап, бір болмайтын нәрселерді талқылап келесіңдер. Тамаша емес пе? Видеоларым саған пайдалы болып жатқанда өте қатты қуаныштымын. Сол үшін дәл қазір лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпа. Біз жалғастырамыз. Екінші, шаңғы және шана. Егер сен жақта қар көп жауып кетсе, онда жігіттің қолынан ұстап, таудан сырғанауға аттан. Сөйтіп, шаналарды беріп қой. Қазірден үйреніп басталсын. Ал егер сен Алматыда болсаң, онда керемет тау шаңғы курорты Шымбұлақ саған өз есігін ашатын болады. Ол жерде шаңғы мен сноубордты түнге дейін тебуге болады. Ал табиғат көріністері тура бір ертегідей сынды. Үшінші, киномарафон немесе жаңа жылдық фильмдер. Егер сендер кино сүйер қауым болсаңдар, онда неге бір фильмдерді таңдап алып, соларды бірге қарамасқа? Ыңғайлы диван, жылы көрпеше, дәмді тамақ пен сүйетін жігітің. Басқа не керек? Төртінші, бөлмеңді бірге безендіру. Бұл енді бірінші кездесу идеясы емес, бірақ сен жігітті жақсы танып, оған сенімді болсаң, онда таптырмас қызық уақыт өткізу болайын деп тұр. Жаңа жылдық шыршаны да ұмытып кетпеңдер. Осындай бірлескен іс-әрекеттер сендерді жақындастыратын болады. Сөз беремін. 5. Қысқы фотосессия. Әрине, фотосессия бұл кез келген жыл мезгіліне арналған вариант. Бірақ қар басқан орман бір ертегінің атмосферасын сезіндіретін болады. Және бұл кез қайтып келмейді ғой. Суретке шаңғы теуіп, кафеде отырып, шыршаны безендіріп, тағы да түрлі іс-әрекеттер жасап түсе беруге болады. Артынша керемет естелік ретінде суреттерді қарап отырасыңдар. Тағы да бұдан бөлек жаңа жылда жақындарыңа сыйлайтын сыйлықтарды бірге алуға аттану, кафе ресторанда кешкі ас ішу, алаңға, Арбатқа бірге серуендеуге шығуға болады. Көріп отқаныңдай варианттар өте көп. Ал бүгінге осы видеода айтылған кеңестер арқылы өз арманыңдағы жігітіңді тезірек кездестіруіңе тілектеспін. Бұл тақырып жайында көбірек ақпарат білгің келсе, дәл қазір менің төмендегі Инстаграмға кірсең болады. Жеке сұрақтарың болса, онда комментарийге жаз. Мен міндетті түрде оқып жауап беремін. Сенімен бүгін болған мен Санжар Айдар. Келесі видеоларда көріскенше.